Гитлер шын мәнінде фашист болды ғой. Енді оны ақтап алу уақыттық болады. Ақтаудың қажеті жоқ. Фашизмге қарсы дүниежүзі халық соғысты. Соның қатарында қазақ халық соғысты. Дүниежүзілік фронтта. Бұл тіпті ғажап емес пе? Тек Совет одағы үшін соғысты дегеннен көр. Бұл бір. Екіншісі, бұл соғыстың көмескі жақтары. Әлі ашып айтылған жоқ. Қарапайым адамдар, тылдағы. Осы соғыстың соларға тигізген әсері. Жай қарапайым адамдар үшін. Қаншама адамдардың көз жасы, жетім жесірдің көз жасы. Соның бәрі біздің көркем әдебиетте де, кинода да, бейнелеу өнерінде де, немесе музыкалық саласында да жан жақты ашылмаған секілді. Тек қана сол бір адами қырынан қарасақ осы соғысқа. Соғыстың керемет бір саяси, керемет бір үлкен оран тұрғысынан емес. Қарапайым қарасақ осы соғыс не өзі? Осы жағы жетіспейтін секілді, осы жағынан мұнан насихат жетіспейтін сияқты. Мысалы, Әлия мен Мәншүктің өзі де соғысқа сол керемет тіленіп, осы Совет одағын қорғаймын деп, осы сол үшін кеткен сияқты қып көрсетеді. Енді қазір қарасақ, олардың да қаршадай қыздың жырғағаннан кетпегені белгілі болып тұр. Ата-анасының абыройын қорғау үшін. Көрдіңіз бе? Бұл бір қарасам кезіндегі Мұғлан туралы баллада көз алдым елестейді. Әкесінің атағы абыройын қорғау үшін, әкесінің шешесін қорғау үшін, жалғызының еркекше киініп, жаңағы жауға шапқаны, сауыт сайман киініп, түргі заманда. Сол жаңа заманның Мұғландары. Ондай қыздар көп соғыс кезінде де, одан арасында, одан арғы кезде де, жаңа айтып отырған қазақ қандығы заманында да талай әйелдер шыққан қазақта. Батыр, біздің халық жалпы соғыс туралы айтқанда 70 жылдық туралы, біздің қазақ өзі батыр халық. Соғыссаң соғысқа да шыдайтын. Ойлап, мынау интеллектуалдық жағынан да мықты халық. Ата бабасының гені жағынан да мықты халық. Соны жасанды түрде соны жоюға қызмет етті машина. Әміршіл жүйенің өткен кеңес одағын соны жоқ қылу үшін, жасыту үшін қызмет етті ғой халықты. Гитлерді енді екеуі бірін-бірінен ұмытырған жоғанды. Мысалы, Гитлер Францияны басып алғанда, Сталин соны құттықтапты ғой. Алдында Польшада қаншама адамдарды Советтік нелер өлтіріп тастаған. Мыңдаған адамдарды. Соны енді, осын неге айтпай? Ашып айту керек қой қазір. Сол енді мен соғыс туралы айтатын. Ал енді конституция туралы айтатын болсаң, енді біз ол конституциямыз біздің өркениетті мемлекет ретінде дүниежүзіндегі осы заман талабына сәйкес құрылған, жұмыс істеп отырған мемлекет ретінде қабылдаған бірден бір конституциямыз. Бұл конституцияда ең басты нәрсе адам. Адам. Біздің халқымыз осы халыққа қызмет етеді делінген. Құқықтың барлық байлық, ең басты байлығымыз біздің халқымыз делінген. Осы халыққа бағытталған бұл конституция. Ол бір жекелеген жаңағындай жемқорлар үшін жұмыс істейтін конституция емес ол. Соны солай бұрып кетушілік бар. Конституцияны пысқырмау. Конституциямыз жақсы. Тек қана
tek kana sol temirde kızıvında soğuğu gerek dedi. Tül meselesinde sol konstitusiyaya ketip olgan. Ettege ne deyim ben soğan hali. O gözde bizge eşkim ök bardıp bizge eşkim özünün erenişin bildiretin zaman emes edi. Balapan basına Turumtay tusunda bozatkan zamanda tül meselesin birağı oğuz sözmen çekilip tastap gerek edi. Енді уақыт өтіп кетті. Конституция шеңберінде Қазақстандағы барлық халықтың өзінің бас бостандығы еркіндігі бар, тіл еркіндігі бар, мәдениет өзінің жан-жақты сайлау, сайлану еркіндігі деген сияқты, жұмыс істеу еркіндігі бүтін бар азаматтарға бірдей. Бұл енді Onun aşıktığımız memleketimizden, artık katnasla beyim deli o. Bu yönde köptüğün elder üçün hala arman bu. Biz de Kudaya'a şükür. O konstitusiyanın negizinde biz edavur kukukluğu jağından jetilgen memleket bolıp oturmuz kazır kizde. Erine, absolüttü keremet erkindik degende bolmaydı. Абсолютті жаңағы бір армандағыдай конституция да болмайды. Оны өзі шекте білінесі ғой. Онда шекте болады. Мүлде шегінен шығып кетпейді. Сондықтан бізде мемлекет машинасы бар. Ол машинаны уақыты келгенде дұрыс пайдалана білу керек. Осы халықтың, қазақ халқының игілігіне. Кейде мен солай ойлаймын. Мүмкіндік болса, осы халықтың, қазақ халқының айналасына бұл халықты топтастыра біліп, біз соларды тәрбиелей алсақ деймін. Басқа халықты. Өзіміздің қазақ халқында тәрбиелеу керек, басқа халықты да тәрбиелеу керек. Мемлекетшілдік. Конституция бойынша өзім ойларым осы енді.